кәсіпқойларға арналған Facebook, Zuckerberg LinkedIn қолданушыларына көз салды. Халықтық жасанды интеллект. Элон Маск пен оның достары машинаның ақылын арттыру үшін 1 миллиард доллар бөлді. iPhone-дағыдай, Samsung-тың жаңа флагманы басу күшін анықтайтын экранмен жабдықталады. Армысыздар, бұл Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарда әлеуметтік желілер қолданушылар үшін таласуда деген ақпардан бастаймыз. Facebook кәсіпқой мамандарды табыстыруды көздейді. Әуел-сәуелден LinkedIn желісі бұл іспен айналысып келген еді. Оның бетіне жер шарының түрлі мамандары тіркеліп, бірімен бірі хат алмасып, тәжірибе бөлісетін. Енді Марк Цукербергтің әлеуметтік желісі де бұл саладан үмітті. Белгілі болғаны, Facebook 2015 жылдың қаңтарынан бері сайттың жаңа нұсқасын сынап жатыр. Бұған Stellan.com, Heineken және Royal Bank of Scotland секілді 300-ге жуық компания атсалысуда. Facebook AdWork аталатын жоба LinkedIn секілді іскер адамдардың арасында байланыс орнату үшін қажет. Бұл үйреншікті Facebook, бірақ оның бетінде жеке аккаунт ашу керек. Құпия мәліметтердің тарап кетпеуін алдын алу үшін мойын сұну қажет. Кәсіпқой мамандарға арналған Facebook бетінде байланыс орнату, құжат алмасу, әріптестерді және жұмыс берушілер мен жұмыс іздеушілерді табыстыру көзделген. Қолданушыларға жеке және топтық чат, жаңалықтар лентасы мен онайды пернесі және бірнеше эксклюзивті сервис ұсынылады. Бірақ соңғысы ақылы болатынын айту керек. Facebook-тың кезекті өнімі бірер айда іске қосылуы тиіс. Бәріне ортақ жасанды интеллект. IT саласында аты шыққан миллиардер Элон Маск жасанды зияткерлікті қол жетімдетуді көздейді. Amazon Web Services басшысы Сэм Олтман, Y Combinator венчурлік қорының кең құрылтайшысы Джессика Ливингстон сияқты танымал тұлғалармен бірлесіп, Маск мырза жасанды интеллект саласындағы өнертабыстарды зерттеп дамытатын ғылыми коммерциялық емес ұйым құруды көздейді. Аталған ұйымның негізгі мақсаты адамзатқа қауіп төндірмейтін технологияларды әзірлеу. Бір сөзбен айтқанда, терминатордағыдай машиналар көтерілісін алдын алу керек. Ғылыми бірлестікті құру үшін 1 миллиард ақш доллары жұмсалады. Коммерциялық емес ұйымды OpenAI деп атаған. Орталықтың жұмысы ашық жүргізіледі. Барлық патенттер мен зерттеулер ортақ және ашық екенін атап өту керек. Жасанды зияткерлікке қатысты Элон Масктың ойын білеміз. Соңғы сөзінде де дамыған жасанды интеллекттің пайдасы орасан зор, бірақ оны орынды пайдаланбай қылмыстық мақсатта қолданса, одан келетін зиян одан да орасан болады деді. Ендеше, адамзаттың болашағын ойлаған Элон Масктың бастамасына сәттілік тілейміз. Samsung қуушының рөлінде желіде оңтүстік корейлік корпорациясының кезекті өнімі жайлы ақпар пайда болды. Немесе кезекті сыбыс десек болады. Samsung Galaxy S7 басу күшін сезетін дисплеймен жабдықталатыны жайлы айтылады. Мұндай технология Apple-дың соңғы үлгідегі смартфондарына негізделген. S моделінің тағы бір артықшылығы оның қуат алу уақытында. Орташа есеппен жарты сағатта батарейді толтыру қаралған. Сөздің реті келгенде айту керек, қытайлықтар да Корей құрастырушысының өкшесін басып келеді. ZTE Axon Mini мен Huawei Mate S-тің жаңа модельдері басу күшін анықтайтын дисплеймен жабдықталады. Жұлдыздар соғысының кезекті бөлімін күтіп, джедайлар мен қара күштің арпалысын аңсаған көрермен күн санап жүр. Кейбірі тіпті фильмнің премьерасына тыңғылықты дайындалыпты. Мысалы, Google құрастырушылары Cardboard виртуалды шынайылық картонды көзілдірігінің арнайы сериясын шығарды. Мұнда кино кейіпкерлері бейнеленген. Олар BB-8 бен R2-D2 дроидтары, және Кейло Рена мен империялық шабуылдаушының бас киімі. Соңғысы Google Play дүкендер арқылы тегін таралуда. Бір адамның қолына бір құрылғыдан беріледі. Оны қолға түсіруді көздейтіндердің қарасы көп. Сондықтан Star Wars стиліндегі бас киімдер кең таралады деген болжам бар. Әзірге осы, 24 кезе тарнасын қарап әлеуметтік желедегі парақшаларымызға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі көріскенше күн жақсы.